Баршаңызға сәлем, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін осындай қытырлап тұратын самса пісірейін деп жатырмын. Осы самсаның пісірілуін менің нұсқамда көріңіздер. Мен өзімнің ас үйімнің құпияларымен сіздермен бөлісетін боламын. Аяғына дейін менімен бірге болыңыздар. Мен 450 грамм ұнды еліктен өткізіп әзірлеп қойдым. Және 200 граммдай су алдым. 1 шай қасық тұз салдым және 1 жұмыртқа салып жіберіп жатырмын. Және мен 1-2 қасық өсімдік майынан құйып жіберейін деп жатырмын. Ол менің нанымның сондай бір эластичный, жылтырап, әдемі болып тұру үшін қажет болады. Енді барлық қоспамызды жақсылап тұрып, тұзы ерігенше араластырып аламыз. Содан кейін асқа нан жайғандай қылып, нанымызды басып аламыз, қамыр басып аламыз. Енді мен суым көп болып кетеме деп ойлап, асқантайдан құйып алып жатырмын. Мен негізінде бұндай көп өлшемеймін, бәрін көз мөлшерімен алатын едім. Бүгін осы өлшеп өзімше осылай жасап көріп жатырмын. Енді осылай қамырымызды илеп аламыз. Менің сол алған ұным менен суым жарап қалды. Мен енді кішкене бір ұн қосып алдым. Енді жақсылап тұрып, ең қандырып қамырымызды басып аламыз. Менде осындай өте қатты да емес, былжырда емес, осындай наны шықты. Енді мен оны тоңазытқышқа салып қоям. Енді мен салмасына менде тауықтың фаршы. Енді мен барлық жұмыстарымды жасап болғанша, ол ерек деп есептедім. Және 2 үлкен пияз, асқабақ және осындай сармай алдым. Негізінде сливочный деген маргарин салатын едім, оның бітіп қалған екен. Бұл өзіміздің жеп жүрген сармайымыз, сондықтан сонда салайын деп жатырмын. Енді мен өзіме қажетті асқабағымды, пиязымды тазалап алдым. Тағы да қосатын заттарымызды ол жұмыс барысында көрсететін боламын. Енді асқабақты мейлінше уақтап турауға тырысып жатырмын. Міне мен пиязымды да, асқабағымды осылай турап алдым. Енді мен 3-4 қасық ұн алдым да, оған 2 қасық крахмал қосып араластырып жатырмын. Бұл менің нан жайғанда нанымның арасына сеуіп отыру үшін қажет болады. Бұл самсамыздың қытырлап тұруының сыры осында деп есептеймін. Енді мен нанымды тең 3-ке бөліп алдым. Енді крахмал араластырған ұным менен жақсылап тұрып нан басып аламын. Нанды асқа жайғандай қылып жаямыз, жұқалау болса да. Мен нанымның 3-інде әптен жайып алам. Мен осындай жұқалықта жайдым. Енді ертіп алған майымызды үстіне құямыз және асықпаймыз. Осы майымыз әптен кішкене сіңіп, дегдігеннен кейін барып, содан кейін барып, екінші нанымызды үстіне жаятын боламыз. Міне видеода көрініп тұр нанымызға майымыздың сіңгенін. Енді екінші нанымды үстіне жайдым. Енді оғанда майымды құям. Тағы да бір 5 минуттай қойып қоям. Кішкене майы нанға сіңу керек. Енді міне 3-ші нанымды тағы да үстіне жайдым. Енді қалған майымның бәрін осыған құйып жіберем. Мен 140 грамм май алдым. Сол 140 грамм майым осы менің 3 наныма, яғни 450 грамм ұныма жетті де тұрды. Енді шетінен бастап осылай жайлап орай бастаймыз. Домалақтап, ең бірінші басында кішкене қиындау болады.
Одан кейін бір келкі әдемі болып орала береді. Міне осылайша жан-жағын бәрін тегістеп алғаннан кейін өстіп домалақтап аламыз. Енді екі жақ шеті әрине ол жұқа болады, дымда да кетпейді. Енді осылай орап тоңазытқышқа салып қоямыз. Неғұрлым тоңазытқышта көп тұрса, соғұрлым нанымызға майымыз сіңіп керемет болады. Енді мен жаңағы барлық дәмдеуіштерімді қостым. Енді мынау жусай алып жатырмын. Жусайды мен жақсылап жуып кептіріп қойған болатынмын. Оны да осылай қосып жібереміз. Енді менің жаңағы 1 килограмм тауықтың фаршының тек қана 500 граммын ғана салдым. Енді олардың барлығын кең ыдысыма салып, жақсылап тұрып араластырып жатырмын. Ең бірінші пиязбенен жаңағы дәмдеуіштерді жақсылап тұрып араластырып алып, содан кейін қалғандарын араластырсаңыз өте күшті шығады. Міне мен енді асығыстау болдым, мен көп қойған жоқпын. Өйткені кешкі тамақ болып қалды, сондықтан пісірейін деп мен алып пісірейін деп жатырмын. Енді сіздер ұзағырақ ұстасаңыз, не болмаса бір күн бұрын жасап қойсаңыз қамырды, ол өте жақсы болады. Жұмыс жасауымызға жеңіл болу үшін мен 2 теңге бөліп алдым. Және өте кішкентай емес, орташа көлемде кесіп алып жатырмын. Міне мен енді өте қатты басқан жоқпын. Өзінің қабаттары көрініп тұр, қатпарлары. Мен осындай ыдыстарға салып қойдым. Қазір тоңазытқышқа қайттан салып қоям. Шетінен жасай берем, олар менде тоңазытқышта тұрады. Мен бүгін самсаның 3 түрін көрсетпекшімін. Байқап қарасаңыздар, мен ешқандай да ұн қолданып жатырған жоқпын. Енді мен осындай домалақтап илеп алған нанымның бір шетін кесіп, енді осы тюльпан самса жасайын деп жатырмын. Бұл енді қонақтықтарда, дастарханда өте әдемі көрінеді, ал енді күнделікті шайға жеуге енді басқаша нұсқасын жасайтын боламыз. Міне осындай мен тюльпанның формасын шығарып алдым. Енді жаңағы шетінен осындай қылып қайырып қояйын деп жатырмын. Міне енді оның осы тек қана шетін алып мен макқа осылай батырып алам. Тек қана шетін ғана, қайырылған жерін. Міне менде сонда осындай тюльпан шығады. Ешқандай да қиындығы жоқ. Міне осылай түп жағын жақсылап тұрып бекітіп аламыз, ашылып кетпеу үшін. Тюльпанның формасын шығарып аламыз да, шетін осылай қайырамыз. Содан кейін тағы да макқа тек қана шетін ғана әдемілеп, аккуратно жасаймыз. Басқа жеріне мақтың тиіп кетпегені дұрыс. Міне осындай менде самса шықты. Табамызға орналастырып алғаннан кейін жұмыртқаның сарысына кішкене сүт қосып жібереміз де, сосын осындай сыртына жағамыз. Қызып тұрған пеште 180 градуста бір 30 минуттай қызарғанша пісіріп аламыз. Енді мен екінші нұсқасын жасайын деп жатырмын. Бұл екінші нұсқасын енді көпшілік адамдар біледі. Енді мен тағы да нанымды ысып алдым, осындай домалақтап. Енді шетін осылай қылып жұқартып қолыңызбен басып аласыз. Содан кейін осындай жақсылап тұрып өресіз. Негізінде көпшілік айтып жатады, жаңағы нанды ысқанда шетін жұқартыңыз деп солай деп айтып жатады.
Ол да дұрыс шығар, енді оған мен кішкене көп уақыт кетіп қалады деп есептеймін. Сондықтан өзімнің қолымның көмегіменен шетін жұқартып алам да, осылай қылып өре берем. Міне осындай самса шығады. Енді жаңа мен ең бірінші көрсетпеппін. Менің самсамның, нанымның, қамырымның қатпары сондай болып шықты. Енді мен бір үшінші нұсқасын жасайын деп жатырмын. О да өте әдемі болады екен. Енді бұны мен ғаламтордан көріп жүрмін. Осындай томпиған самса шығады. Бекмұрат Аяжан деген блогердің арнасынан көрген болатынмын. Соны мен де бүгін жасап көріп жатырмын. Ешқандай да қиындығы жоқ екен, өте әдемі шығады. Енді жаңағы жұмыртқамызды сүтке езіп алып, жақсылап тұрып майлап аламыз. Содан кейін осылай жақсылап тегістеп жағып алғаннан кейін жаңағы макты өстіп себеміз. Кунжут себуге болады. Менде бүгін мак, соны сеуіп жатырмын. Міне менің самсаларым да пісті. Осындай болып әдемі болып пісті. Міне құрметті оқырмандар, мен бүгін өзімнің бейнемді аяқтаймын. Осыменен егер ұнаса лайк басыңыздар, арнаға тіркеліңіздер, пікірлеріңізді қалдырыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Менің арнамда келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Баршаңызға сәлем, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Менің арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін тағы да бір әсем салат жасағым келіп жатыр. Егер менің тәжірибем, дайындау жолым қызықтыратын болса, менімен бірге аяғына дейін болыңыздар. Кеше мен біразғандай қонақ шақырғанмын, содан қалған үйдегі барлық тағамдарды қосып, бір әдемі ғана салат жасайын деп жатырмын. Мен ол үшін арнайы дүкенге барған жоқпын. Қонаққа алған тағамдарымнан артып қалған ғана көкөністерімнен салат жасамақшымын. Құрметті менің арнамның қонақтары, егер сіз менің арнама тіркелмесеңіз, арнаға тіркеліп кетсеңіз деген өтінішім бар. Қазақ тілді арналардың дамуына сіз болып, біз болып, өзіміздің қолдауымызды білдірейік деген өтінішім бар. Арнаға тіркеліп, подписаться деген батырманы басып, оны все деген жерін басып қойсаңыз, менің күнде түсіріп жататын осындай әдемі бейнелерімді жіберіп алмай қарап отырасыз дегім келеді. Егер менің видеом ұнаса, міндетті түрде пікіріңізді, алған әсеріңізді қалдыра кетіңіз. Сіздердің әрбір пікірлеріңіз мен үшін маңызды. Дұрыс болса дұрыс, бұрыс болса бұрыс деп айтыңыздар. Мен ешқандай да ренжімеймін. Бұл менің өзімнің өмірлік тәжірибем, зейнеткермін, үйде отырам, өзімнің хоббиім деп айтсам да болады. Күнбе-күн өзімнің балаларыма тәтті тағам дайындап отырам, және оны сіздерменен бөлісіп отырам. Енді бейнеде сіз көрсеңіздер, мен бір бөлек ет алып, оны соломка қылып турадым. 2 қияр алдым, оны да соломка қылып турадым. Черри помидоры, оны мен қақ жардым, және сары болгар бұрышын алған болатынмын, шетапор. Мен оны өте жақсы көрем, үнемі сары түрін алам, және ғарух алдым. Көк шөптерден менде укроп. Мен кеше руколадан салат жасап тастағаным бар еді, ол бітіп қалды. Сондықтан қолда қандай тағамдарыңыз бар, соны менен әсемдеп жасай салсаңыз болады. Енді мен өсімдік майынан 4 ас қасық алып жатырмын. Егер кішкене құрғақтау болса, тағы үстіне қосатын болам. Енді мендегі қалған бұл жаңағы чесноктың қалғаны, қара бұрыш, және итальянский травы деген бар менде. Өздеріңізде қандай дәмдеуіштер бар, алып қоса берсеңіздер болады. Оның ешқандай да оқуы, оның тоқуы жоқ. Енді барлық жерде осындай жасап жатады. Әркімнің өзінің бірақ әдісі болады. Сол менің әдісім осындай
әртүрлі әдістерім бар. Ол менің арнамда түрлі салаттарда жасалу жолдарын көрсеткенмін. Енді менде чили саусы осындай, одан да 1-2 ас қасық қосып жіберіп жатырмын. Қанша дегенмен құрғақ чесноктың дәмінен осындай дәмдеуштердің дәмі басының қырақ болады. Енді мен жаңа бір орта қасық тұз алған болатынмын, бәрін мейлінше араластырдым. Енді бұны жақсылап тұрып бәрін араластырамыз. Сонда бізде осындай өте ашық, түрлі түсті салат шығады әрине. Сонымен өзіңіздің отбасыңызды, балаларыңызды осындай әдемі салатпен қуантасыз. Бұл салат әрі пайдалы, витаминдерге бай, асыңызды жақсы қорытады. Енді жақсылап бір әдемі ыдысыңызға осындай қылып әдемілеп саламыз. Мен ыдыстың тек қана ортасына ғана салам. Ыдыстың жан жағының ашық тұрғанын жақсы көрем. Және оформление жасайтын болсақ, әсемдейтін болсақ, айналасына жаңағы жасай қоямыз. Енді мен черри помидорынан біразғантай жаңа алып қалғанмын, бір 4-5-еуіні. Соны да үстіне әдемі болу үшін осылай орналастырамыз. 1-2 қияр, 1 болгар бұрышы, біразғантай ет, біразғантай помидордан міне осындай бір үлкен шоңғыл аяқ, 2-3 жерге молынан жететін салат шықты. Енді мен укроппенен осындай жан жағына, 2 жағынан ғана орналастырайын деп жатырмын. Сосын жаңағы ғароқтан да біразғантай алып қалып едім, айналасына шашып тастайын деп. Міне, құрметті менің оқырмандарым, егер менің видеом ұнаса, лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар, достарыңызбен бөлісіңіздер. Мені қолдап кетіңіздер дегім келеді. Келесі менің арнамда кездескенше қош сау болыңыздар. Мен әлі сіздерді осындай әдемі тағамдармен таң қалдыратын боламын. Әзірше қош сау болыңыздар. Менің арнамда келесі кездескенше күн нұрлы болсын.
Баршаңызға сәлем, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Менің арнама қош келдіңіздер. Егер менің арнама жазылмасаңыз, бірден арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қойсаңыз, менің күнбе-күн түсіріп отыратын осындай әдемі бейнелерімді бірінші болып көріп отырасыз. Бүгін қасиетті Рамазан айының 4-ші күні. Барша оразаларын ұстап жатырған бауырларымызға қабыл болсын дегіміз келеді. Мен бүгін осындай ыссы тамақпен қоса жақсы бір салат әзірлейін деп жатыр. Менімен бірге болыңыздар. Бүгін Алматыда күн жарқырап тұр. Ауа райы өте тамаша. Осындай көңіл күймен мен бір әдемі салат жасағым келіп жатыр. Ол үшін мен осындай бір үлкен брокколи алдым. Және асқабақтан осындай азғантай қалған екен, және одан да бір азғантай алатын боламын. Ең бірінші осы асқабағымызды дайындап алайық. Бұл асқабақты мен осындай қалыңдықта турап алып, оны кубиктеп турап, духовкада пісіріп алатын боламын. Дәмдеуіштерін қосып, қабығынан ажыратып алдым. Енді осындай бөліктерге бөліп аламыз. Осы бір бөліктің өзі маған жеткілікті. Оған қолыңызда қандай дәмдеуіштеріңіз бар, сондай дәмдеуіштерді қоса беріңіз. Менде біразғандай карри қалған, тұз және бұрыш араластырып, өсімдік майын құйып, жақсылап араластырып, духовкада бір 5-10 минутқа жұмсарғанша, әдемі түс бергенше духовкаға салып алатын боламын. Құрметті менің сүйікті оқырмандарым, менің арнамда түрлі заманауи салаттардың, ұлттық тағамдардың, түрлі ыссы тағамдардың, тәтті тоқаштардың, үлпілдеген бауырсақтардың рецептілері көп. Мен өзімнің өмір бойы жинаған тәжірибеммен, ас үйімнің құпияларыммен, өзімнің фантазияларыммен үнемі бөлісіп отырам. Бұл YouTube арнасы мен үшін хобби. Сондықтан да менің арнамнан алыстамаңыздар, көріңіздер, менің тәжірибемнен керегін алыңыздар дегім айтқым келеді. Енді мен осындай бір тауықты пісіріп алған болатынмын. Осы тауықтың етін жіңішкелеп, соломкалап, турап алуға тырысамын. Енді өзі бір жұқалау, арықтау тауық екен. Енді не де болса да осылай пайдаланатын боламыз. Және мен бір ғана помидор алып жатырмын. Ол помидорым үлкендеу помидор. Оларды осылай 3 бұрыштап турап алатын боламын. Барлық турап дайындап алған тағамдарымды бір ыдысқа бәрін жинай берем. Міне менің брокколиімді мен қайнаған суға салып қойған болатынмын. Жайлап қайнап жатыр. Бұны енді ең кем дегенде бір 5 минут пісіріп аламын, қараймын. Пістау деген кезде алатын боламын. Енді көк шөптер міндетті түрде қажет болады бізге. Менде петрушка мен укроп бар, олардан да біразғантай алып жатырмын. Міне өте жақсы брокколи қайнап жатыр. Оған дейін мен тағы да басқа жұмыстарымды жасап аламын. Енді мен қызыл пияз алдым. Қызыл пияздың түсі өте әдемі, қанық. Оны мен үнемі осындай пияздарымды осылай етіп турап алам. Осындай кескіштің көмегіменен. Осындай салаттарды салып алғанда, тарелкеге салып атқанда пияздарыңыз осындай өте әдемі болып жүреді. Міне менің асқабағымда дайын болды. Осындай міне әдемі болып пісті. Міне капустамды да мен алдым. Түсіріп, енді бұны жақсылап әдемілеп турайтын боламыз. Әрбір бұтақтарынан кесіп аламыз. Әдемі болып піскен, өзіне өзі күшті болып. Жеңіл кесіліп жатыр.
Мен бұрын брокколиді дайындағанда ең бірінші кесіп алып барып пісіретін едім. Мен осындай бір жақсы әдіс тауып алдым. Осылай түгеліменен салып жібереміз де, бір қайнатып аламыз. Содан кейін ол брокколиді ажыратуда оңай болады екен. Осындай сабағымен алсаңыздар да болады. Мен сабағымен алған жақсы көрем, өйткені ол біріншіден әдемі жүреді, екіншіден салатта оформление жасағанда да әртүрлі оформление жасауға болады, осылай қылып кесіп алғаннан кейін. Сондықтан да мен өзіме ұнайды осындай болған. Осылайша капусталарымызды ажыратып аламыз. Қалыңдау жерлерін пышақпенен кесіп жіберіңіздер, ештеңе етпейді. Міне дайын болып қалды. Мен сіздерге алақаныма салып көрсетіп жатырмын, қалай болып кесілгендерін. Өте әдемі салат шығады. Енді салаттарымызды жинау үшін жаңағы турап алған барлық тағамдарымыздың бәрін бір ыдысқа салып жинаймыз. Енді бұған құю үшін мен енді арнайы соус жасамадым. Енді бұған тек тұзымды, бұрышымды, өсімдік майымды, сондай лимонның сығымдысын, соларды қосам да араластыра қоямын. Енді менде қазір салатқа соус жасауға кішкене мүмкіндік болмай қалды. Сондықтан да бұрышымды, тұзымды, бір лимонның жартысы бар еді, соның сығындысын, және өсімдік майын бәрін құямыз да араластырамыз. Менің зәйтін майым да таусылып қалған екен. Сондықтан да әлі базарға менде баруға мүмкіндік болмай жатыр. Сондықтан мендегі қолдағы бар өнімдерімді осылай пайдаға асыра саламын. Енді осылай қолыңызбен араластырсаңыз да болады. Мен енді көбіне қолыммен, перчатка болмаса қолыммен араластырғанды жақсы көрмеймін. Көбіне екі вилканың көмегіне жүгінем. Сондықтан осылай араластырып жатырмын. Міне құрметті менің сүйікті оқырмандарым, менің түсірген бейнемде өзінің мәресіне жеткелі жатыр. Сондықтан да егер ұнаса пікірлеріңізді, алған әсерлеріңізді пікір бөліміне міндетті түрде қалдыра кетіңіздер. Қазақ тілді арнаның дамуына өздеріңіздің бір үлестеріңізді қоса кетсеңіздер деген өтінішім бар. Міне мен осындай екі ыдысқа салдым және бірқандай оформление қасына жанына жасаған болдым. Оразаның 4-ші күніне менің балаларыма дайындаған осы тағам осындай болып шықты. Көріп тамашалағандарың үшін, менімен аяғына дейін болғандарың үшін көп рахмет. Баршаңызға сәлем, қымбатты менің сүйікті оқырмандарым және арнамның қонақтары. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін оразаның 5-ші күні. Бүгін ауызашарға не пісірсем екен деп ойланып жүрген қыз келіншектерге менен біраз қандай кеңес болсын. Амандығымыз үшін, саулығымыз үшін дұға тілеп, ораза тұтып жүрген жандарымызға осындай қолымыздан келген дәмді тағамдарымызды ұсыну, ол бір сыйластық, ол бір үлкен құрметке жатады. Сондықтан да мен күнбе-күн не пісіретінімді алдын ала ойлап, оны қалай пісіруім керек деп, соның бәрі мен үшін үлкен бір жұмыс. Сондықтан да енді көп дүние болмаса да азғантай дүниені әдемі етіп, жақсылап пісіріп, оны жақсылап ұсыну, ол әрине мен үшін үлкен бір сондай мәртебе өзім үшін. Сондықтан да мен осы мынау жылқының бір бөлек етін алдым. Бұл тұз алмаған, сойылған бойда мұздатқышта қатырып тастаған еттер.
Осыны мен кубиктеп әдемілеп турап алдым. Және бір пияз алып жатырмын. Құрметті менің сүйікті оқырмандарым және арнамның қонақтары, егер сіз менің арнама тіркелмесеңіз, арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойсаңыз, менің күнбе-күн шығарып отыратын осындай әдемі бейнелерімді бірінші болып көре аласыз. Өзіміздің ана тіліміздегі осындай контенттердің дамуына өзіңіздің үлесіңізді қоса кетсеңіз дегім келеді. Ол әрине өте қиын жұмыс емес. Арнаға тіркеліп, алған әсеріңізді пікір бөліміне қалдырып отырсаңыз болғаны. Міне мен өзімде қалған бір қызыл және сары бұрыштың жартысы бар еді. Оларды да турап тастадым. Енді маған бір сәбіз керек болады. Ол сәбізді де мен үнемі осындай ирек, үлкен қылып әдемілеп турайым. Бұлар маған подливы үшін қажет болады. Әрбір пісірген тағамның әдемі болып туралғаны ол үлкен маңыз атқарады. Тағамыңыздың әдемі болуы да осы туралуына байланысты әрине. Енді мен жаңағы турап алған етімді табама салып, жақсылап тұрып қуырып алатын боламын. Міне әдемі болып қуырылып жатыр. Бұл тұздалмаған ет болғандықтан мен енді бұған тұз салам. Сізде өзіңіздің қолыңызда қандай дәмдеуіштеріңіз бар, соны сала беруіңізге болады. Мен тұз, қарабұрыш, чеснок болса сондайлар салам. Менде қазір көптеген дәмдеуіштерім таусылып қалған екен. Оларды мен базардан үлкен жаңа стакандармен толтырып алып қоятынмын. Енді соған сондай алып қоюға мүмкіндік болмай жатыр. Енді пакеттегі дәмдеуіштер олар тез ақ бітіп қалады. Сондықтан мен қазір өзімнің қолымдағы бар дәмдеуіштерді ғана пайдаланып жатырмын. Мен ең бірінші сәбізімді салып, кішкене етімменен қуырып алып жатырмын. Енді сәбіз кішкене көбірек піседі. Содан кейін бар пиязымменен болгар бұрышын салам. Бұлар енді теп-тез пісіп кетеді. Әрі өздерінің формасын бұзбау үшін пісетін кезге жақын ғана салып жатырмын. Кішкене майға бұларды да жақсылап қуырып аламын. Мейлінше формасын бұзбай, әдемі қылып пісіруге тырысу керек. Енді осыған бір стакандай су құйып, бұқтырып, еті піскенше отымызды басып, жаймен де пісіріп аламыз. Мен енді қара бұрышпенен бір ас қасық томат паста салам, және бір стақан су құям да жақсылап араластырып, ең төменгі отта баппенен пісіретін боламын. Құрметті менің сүйікті оқырмандарым, менің арнамда осындай ыссы тағамдардың, заманауи салаттардың, ұлттық тағамдардың, тәтті тоқаштардың рецептлары өте көп екенін айта кеткім келеді. Міне мен жанталасып жүріп, бауырсағымды пісіріп алдым. Күрішімді әбден жуып алдым. 6 рет, 7 рет таза суға 6-7 рет жақсылап тұрып жуып алдым. Енді күрішімізді пісіруге кірісеміз. Негізінде тамақ ішуге әлі ойдай уақыт болса, бір қайнауы ішінде болған дұрыс тамақтың. Өйткені әбден тамаққа отырар алдында оны тағы да ысытамыз. Сондықтан бір қайнауы ішінде болғанда жақсы болады. Енді мен табамның түбіне өсімдік майын құйдым. Енді күрішімді осылай майға қуырып алатын боламын. Енді басқа адамдар қалай пісіретінін білмеймін. Мен өзім күріштің тек қана өзім пісіретін болсам, осылай майға ең бірінші қуырып аламын. Менің отым кішкене асты басылып қалған екен, бірден қуырылмай жатыр. Міне енді қызды от. Енді мен осы шай кесеменен 2 кесе күріш алған болатынмын. Енді осы 2 кесеменен 2 кесе күрішке мен дәл осы кесеменен 4 кесе су құямын.
Сол кезде біздің күрішіміз молынан батып тұрады. Енді жай отта ғана пісіріп аламыз. Енді міне біз дастарханға ұсынатын кезіміз келді. Мен бальзамический соусымды осылай тәрелкеме әдемілеп қойып жатырмын. Кесеме күрішімді салдым. Қасына жаңағы қуырдағымды салатын боламын. Менің жаңағы қуырдағым 4 кісіге молынан жететіндей болды. Міне осындай күрішім бөлек, қуырдағым бөлек, және шекесіне осындай гүлді петрушка, көк шөптерді өстіп қысырып қойсаңыз, өте әдемі тамақ шығады. Біз де аузымызды ашуға отырайық деп жатырмыз. Сіздерге де тұтынған оразаларыңыз қабыл болсын, тілеген дұға тілектеріңіз қабыл болсын, бәріңізге ас болсын. Міне осындай әдемі тамақпенен біз аузымызды ашайын деп жатырмыз. Менің арнама кіріп, менің бейнемді аяғына дейін тамашалағандарыңыз үшін алғысым шексіз әрине. Менің арнамда келесі кездескенше күн нұрлы болсын. Арнадан алыстамаңыздар, ол үшін айтып өттім. Арнаға тіркеліп қоңыраушаны қарайтып басып қойсаңыз, менің күнбе-күн шығарып отыратын бейнемді жіберіп алмай көріп отырасыз дегім келеді. Әзірге қош сау болыңыздар. Келесі кездескенше амандықта болайық. Баршаңызға сәлем, қымбатты менің оқырмандарым және арнамның қонақтары. Менің арнама қош келдіңіздер. Құрметті оқырмандар және арнамның қонақтары, егер сіз менің арнама тіркелмесеңіз, арнаға тіркеліп, қазақ тілді контенттің дамуына өз үлесіңізді қосуыңызды сұраймын. Бүгін оразаның 7-ші күні. Сол оразаға бүгін не әзірлеймін деген ой бәріңізде мазалайтын шығар. Мен де бүгін осы бір жақсы дәмді тамақ пісірсем бе деп өзім солай дайындалып жатырмын. Таңертең бір шаруалармен көшеге шығып кеткен болатынмын. Сондықтан да үйге келе жатып, жолдан магазинге соғып, керек жарағымды алып келдім. Мен 10 000 теңгеге не алдым, сіздермен бөлісейін. Бұл фрикаделки алдым, қазір пісірейін деп асығыс болғандықтан оразаның уақыты болып қалды. Және күріш алдым. Мынау әзір тұрған ашымал екен, бауырсақ пісіре салайын деп жатырмын. Сондай-ақ пекин капустасы, цезарь салат жасайын ба деп ойлап алып жатқан, және бұл батон маған сухарикке керек болады. Сондай-ақ суынгани деген, осыны қазір фрикаделкамен пісіргім келіп жатыр. Және салат жасау үшін қияр алдым, және фарш алдым, және тауықтың төс еті, бұл маған салатқа, цезарь салатына керек болады деп алдым, және сүт алдым. Міне осындай заттардың бәрі маған 9,500 теңгеге шықты. Бұлай ойлап қарасам, құнды жақсы дүниелер алған сияқтымын. Әрі тамаққа, әрі салатқа, жаңағы ойдай жақсы дүниелер алған сияқтымын. Енді тамаққа жасауға кірісейін деп жатырмын. Өйткені ауыз ашатын уақыт жақындап қалды. Қазір мен бір жақсы ыссы тамақ пісірейін деп жатырмын. Сіздер менімен бірге аяғына дейін болыңыздар. Менің дайындау әдісім егер ұнаса, пікір бөліміне өздеріңіздің пікірлеріңізді алған әсерлеріңізді жаза кетіңіздер дегім келеді. Мен осылай 1-2 күндік тамағымды алып келдім. Енді мен осы сұлтанның осындай арнайы жасалып қалған
осындай бірімшелдерін алып келдім, және осы тауықтың фрикаделкасы екен. Соларменен бір қырқылтайдың ұясын пісірейін деп жатырмын. Енді алдымен пиязымды тездетіп турап алатын болам. Құрметті менің сүйікті оқырмандарым, менің арнамда түрлі тағамдардың рецептларының көп екенін айта кеткім келеді. Түрлі салаттардың да, ұлттық тағамдардың да, ыссы тағамдардың да, тәтті тоқаштардың да жасалу жолдары өте көп, кіріп қарауларыңызға болады. Енді мен бір сәбізді турап алдым, екінші сәбізімнен осындай гүл жасап алайын деп жатыр. Ол маған оформление керек болады. Осылай бір 3-4 гүлді жасап алуым керек мен қазір. Бұны жасайым да суға салып қоям. Бұл мен қазір ыссы тамақты пісіргенде маған жаңағы әсемдеу үшін қажет болады. Әрбір тағамның әдемі орналасып, әдемі әсемделіп берген, ол өте тәбетті болып, адамның көңіл күйін көтеріп, сөйтіп тұрады. Сондықтан да мен осылай үнемі тамақтарымды бергенде, ұсынғанда әдемілеп беруге тырысам. Енді осыны фрикаделкаларымызды ашып аламыз. Міне осындай фрикаделкалар екен. Енді оны мен ең бірінші табаға майымды құйып тұрып, жаңағы қуырып алатын боламын. Жақсылап қуырып аламыз. Енді бұл өзінің дәмдеуіштері бар, сондықтан да мен тұзда көп ештеңе қосайын деп жатырған жоқпын. Тек қана кішкене түсін өзгерту үшін, әдемі үн беру үшін біразғантай паприка қосам. Мені жақсылап қуырып алдым. Енді оны бөлек ыдысқа салып алатын боламын. Енді сәбізімменен пиязымды қуырып аламын осы майыма. Одан кейін тұзымды бұршымда кішкене салып араластырып, өздеріңізге қандай дәмдеуіштер бар, соның бәрін сала берулеріңізге болады. Бұл кішкене қуырылып алғаннан кейін үстіне суын құйып, жаңағы нандарымызды саламыз. Кішкене томатта қосып жіберейін деп жатырмын. Түсі әдемі болу үшін, әрі жақсы дәм беру үшін. Енді жақсылап тұрып суымызды құйып, қайнауына мүмкіндік беріп, осылай етіп орналастырамыз. Енді менің бұл сковородкам өте кішкентайлау, сондықтан нығыздап салуға тура келіп жатыр. Егер үлкендеу, молдау ыдыс болса, кішкене бөлек салған жақсы болады. Мен енді кішкене қайнап кетуіне, нандарымыздың кішкене жібіп, арасын ашуға мүмкіндік беріп, кішкене бір қайнатып алдым. Содан кейін жаңағы қуырып алған фрикаделкаларымды ішіне орналастырып салып жатырмын. Сонда менде осындай әдемі тағам шығатын болады. Піскенше сосын жай отта бетін жауып пісіріп алатын боламыз. Құрметті менің сүйікті оқырмандарым, тағы да сіздердің естеріңізге сала кетейін. Қазақ тілді контенттің даму үшін өз үлестеріңізді қоса кетіңіздер. Ол үшін арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, күнбе-күн шығатын бейнені тамашалап отыра аласыздар. Міне ауыз ашатын уақыт таяпта қалды, біразғандай уақыт қалды. Алматыда пробка басталып кетті.
барлығы да үйлеріне ауыздарын ашуға асығып бара жатырған адамдар болу керек. Алматыда сағат 5-тен бастап уже қараңғы түсе бастайды, пробка басталады. Менің тамағым да пісті. Менің осындай тәрелкелерге салып, жаңағы сәбізден жасап алған гүлімді шетіне орналастырып, о гүліме жапырақтарын орналастырып, петрушканың жапырақтарымен осындай әдемі тамақ шығарған болып жатырым. Міне, құрметті менің оқырмандарым, менің бүгінгі ауызашарға дайындаған тағам осылай болып шықты. Егер ұнаса, өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдыра кетіңіз. Арнама тіркеліп, пікір қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Мен енді кішкене укроптан да турап, уақытта бетіне шашып жібердім. Остаған оразаларыңыз қабыл болсын, дұға тілектеріңіз қабыл болсын. Менің арнамда келесі кездескенше қош сау болыңыздар. Қайырлы күн барша менің көрермендерім, мен арнама қош келдіңіздер. Мен бүгін бір осылай жарты капустадан 2 түрлі салат жасап тастайын деп жатырым. Егер менің дайындау әдісім қызықтыратын болса, онда сіздер менімен бірге аяғына дейін болыңыздар. Бірінші мен жасайын деп жатқан салатым, ол цезар салаты. Цезар салатын енді барлығыңыз да білесіздер. Енді мен тек қана капустаның осы тақ қана жерлерін алам. Енді қатты жерлердің қазір бөлек салат жасайтын боламыз. Осылай қылып турап алдық. Енді мен арнайы цезардың соусын алдым. Енді сол ең бірінші соусымды құйып жақсылап тұрып, капустамның жапырақтарын араластырып қойып жатырмын. Енді бір ыдысқа тағы да біз соус дайындап алайық. Ол үшін мен итальянский травы алдым, және осындай универсальный жаңа приправа бар еді, соны алдым. Сондай-ақ паприка алдым, кішкене түсін келтіру үшін, және тек қасықтың ұшымен ғана ащы бұрыш алып жатырмын, қызыл бұрыш. Енді осылардың бәрі бұл маған жаңағы тауықтың төс етінен жаңағы сухариктарымда жағу үшін қажет болады. Енді жаңағы дәмдеуіштермен мен бір өсімдік майын құйып алып жатырмын. Оның бәрін араластырғаннан кейін қазір жұмысымызға кірісетін боламыз. Мен осындай багет алған болатынмын. Оны өте жұқаламаймыз, өте қалыңдамаймыз. Осындай орташа көлемдегі етіп жақсылап тұрып турап аламыз. Сосын жаңағы дайындап қойған қоспамызды осы сухариктеріміздің екі жағына жақсылап тұрып жағатын боламыз. Өте күтірлеп керемет болады. Енді духовкада бір 5 минутқа салып аламыз. Сондай-ақ тауықтың жаңағы төс етінде осылай маринадтап аламыз. Одан кейін мен бұны духовкаға да пісіремін, және сковородкаға да бетін жауып қойып, екі жағын кезек қарып отырып, сковородкаға да пісіріп алатын боламын. Енді менде чили помидоры, бұл помидорларды екіге жарып пісіріп, турап алайын деп жатырым. Міне осылай помидорларымызға туралды. Міне осылай тек табанның түбіне біразғантай ғана май құйдым да, бетін жауып қойып, екі жағын кезек аударып отырып, қарып алатын болам, пісіріп. Енді жаңа капустаның қалған жерде бұл цезар салатында жүргенде кішкене қатаңдау болып, ыңғайсыздық туғызады. Сондықтан оның мен үнемі пекин капустасынан салат жасағанда осылай қылып жасап жүрмін. Соны сіздерге көрсетейін деп жатырмын. Өздеріңіз де білетін шығарсыздар. Бір ғана огурцы, оны осындай сопақ соломкаға турап алдым. Жаңағы біразғантай чили помидорынан да біразғантай алып қалған болатынмын.
Оны да осы салаттың ішінде әдемі болып жүру үшін уақтап турап тастадым. Және менде петрушкамды да осылай турап алдым. Енді міне менің жаңа тауық етім, тауықтың төс еті пісіп болды. Маған бұл етті пісіру үшін бір 12 минуттай уақыт кеткен сияқты, 15 минутқа жете қоймайды. Енді жаңағы жұмыстардың бәрін жасап алғанша осы жаймендеп пісті. Духовкаға салып алсаңыздар да өте жақсы болады. Менде духовкада жаңағы сухариктар бос болып пісіп бос болмай жатқандықтан мен сол жаңа сковородқа пісіріп алып жатырмын. Енді чили помидорларымызды, енді бетін әсемдеуді әркім әрқалай жасай берсе болады. Мен енді осылай жасап жатырмын. Ең бірінші чили помидорларымды, одан кейін жаңағы пісіріп алған тауық еттерімді, одан кейін жаңағы сухариктерімді салып жатырмын. Сухариктерді бұны екіге бөліп істесе де болады негізінде. Мен сол екіге бөле қоймадым, өйткені тез жасауым керек болды, оның бәріне уақыт қажет болатын болды. Сондықтан мен бұл багеттарды екіге бөлген жоқпын. Екіге, төртке бөле берсеңіздер, өзіңіздің қалауыңыз бойынша бөле берсеңіздер болады. Міне барлығын енді орналастырып болдық. Мен бұл салатты кішкене асығыстау жасап жатырмын. Өте асығыс жасап жатырмын. Сондықтан енді кішкене бір әсемдеуге уақытым жетпей жатыр. Үстіне осындай сырды үкіштің уақ көзінен өткізіп, осылай бетін жабамыз. Енді екінші салатымызға кірсек, мен бұнда жаңағы тұз алып жатырмын, тұз табатырмын. Және осындай Махеевтің майонезін қосайын деп жатырмын. Мен көбіне майонез қолданбаймын. Бүгін енді бір осы майонезбен жасап көрейінші деп жасап жатырмын. Екі салатымда менде майонезбен шығады. Мен сәбізден осындай гүл жасап қойғанмын. Сол гүлменен айналасын петрушкаменен осылай әдемілеп қойып жатырмын. Менде осындай екі салат шықты. Енді егер менің дайындау әдісім ұнап жатса, пікір бөліміне өздеріңіздің пікірлеріңізді қалдыра кетіңіздер. Арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қоюды да ұмытпаңыздар. Менің арнамда салаттардың өте көп түрлері бар, сондай-ақ ұлттық тағамдардың, ыссы тағамдардың, қазіргі заманауи тренд болып жатқан тағамдардың дайындалу жолдары өте көп. Сондықтан да менің арнама кіріп тұрыңыздар дегім келеді. Келесі кездескенше. Баршаңызға сәлем, қымбатты менің оқырмандарым, арнама менің қош келдіңіздер. Мен бүгін сіздерге өзімнің ас үйімнің құпиясымен бөліскелі отырмын. Мен бүгін асығыс манты жасап жатырмын. Осындай асыққанда өзім бантик таққан жалқау мантыларымды жасайтын едім. Соны сіздерменен бөлісіп жатырмын. Керемет әдемі болып шығады. Сондықтан да асыққанда оны деген керемет әдемілеймін деп жатпайсыңдар. Осындай әдісті пайдалансаңдар, қыздар. Біріншіден уақыттан ұтасыңдар, екіншіден мантының бір ерекше түрін жасап шығарасыңдар. Өте керемет, ешқандай да қиындығы жоқ. Мантының 4 жерін әкеліп біріктіресіңдер де желкесін бүре саласыңдар. Міне сонда осындай керемет манты шығады. Ал міне осындай мантыларымыз пісіп шықты. Қазір мен оны сіздерге көрсетейін. Міне осындай керемет манты шығады. Әдемілеп, оны керемет өріп атырғанда да, жасағанда әдемі болғанмен піскенде бәрібір олар шөгіп қалады. Одан да осындай керемет әдісті пайдаланыңыздар дегім келеді. Рахмет.